Президент Асан Найманов Утар Ноғай қардашларымыздың яшауларымен юқ танысты. Толсынша алдыда репортажда. Олар Эмбасуының яғасында яшау сүрген Икон Ноғай ордасынан ембойлықлар болғанлар. Қалмық республикасында яшайтан Утар Ноғайларға Алабоғат Ноғайлар деп те айтадылар. Неге десең яшау сүретан ерлері Алабоға юрты болады. Утар Ноғайлардың санында сұқланғандай белгілі адамдерде аз туылар. Солардың бірісі Элиста қаласында яшайтан Фатима Мархадаева да болады. Біз Утар Ноғайымыз мұнда туып, өсіп, қазірде тұрмыз мұнда. Біздің тұрған еріміз Уланхол, Маңғыт, Лагань деген жеріміз. Көп адам бізді жоқ. Бір кішке қалдымыз. Кішке болсамыз да туғанлар шып, яқшы тұрамыз. Мен Уланхолға туғаным. Менің атам-анам Алабуға деген кішке ауыл бар еді ескі заманда. Менің атам-анам олар сол яқтан. Біз Уланхолға өсіп тұрған заманымыз. Атам-анамыз 6 әптәләрім бар, бивәләрім, қарындашларым, бір жігіт бивәм бар. Белгілі этнограф тарихшы Павел Небольсиннің ілмі құлықларына таянсақ, Утар Ноғайлардың үштөбі Алабуға деген бірінші юртлары 19 өмірдің 70-ші жылларында кепленгендер. Утар Ноғайлардың бас руларының бірісі ембойлық болады. Сөйлегі заманда олардың туғанлары Ставропольеде Туркияда яшайдылар. Маңғытқа Утар Ноғайларымыз бар. Туғанларымыз бар Маңғытқа. Ке заманда яқшы сөйлейдін едік. Өзіміздің менің әннәм айтадын еді. Біздің жалпақ Ноғай тіл дейіп. Көп зат біләдін едік. Қазір ендігі мұндай заманда сөйләшәдін көп адам да жоқ. Кішке адам қалған. Көрішканда сөйләшәміз, ораза байрам етәміз, сыйлаймыз, чақырып бір-бірімізді құрбан байрамда етәміз. Ораза болған заманда ораза ашлаймыз. День города Элисты деп бір байрам болды. Утар Ноғайларымыз Лагань яқтан келділер. Ноғайчы сөйләшіп, бейләшіп, жыр-жырлашып, ашмысты етіп, әдәт ашмысты етіп, көркәздіміз. Көп жырлар бар, күй көп бар. Бізге бар қызлар Алабуға деген ансамбль. Олар жырлап берәділер. Таға да бізге бір жаш келіншек бар. Саратовский гармон деп саз тартады. Біз оға тоже сүйініп, оны сұрап, жырлап, бейлеп аламыз. Қалмық республикасында Утар Ноғайларын айлақта үш көреділер. Фатима Ахмеджановна Мархадаевадың беркіткенші Қалмық республикадың бас қаласы Элистадың күніне бағысланған байрамда, тағы да көплігін байрамларда Утар Ноғайлардың Алабуға орталығы белсінді қатынасып халқымыздың маданиятын кең көрсетеді. Асан Найманов, соң хабарлар. Бал қараушылар, алдыда сізді күн әлақында қысқа білдіру сақлайды. Мен болсам сізбен келек үмады имаманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Жиырма 4 Наурузда Қарақшы-Шекеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеш ауада 1 градус суық, күндіз ауада 10 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да күн аралас. Кеше ауада 0 градус, күндіз ауада 6 градусқа дейін жылы.